бүгін еліміздің барша мұсылмандары мың айдан қадірлі саналатын қасиетті қадір түнін қарсы аллаға иман келтіретін жамағат рамазан айының соңғы оң күндігінде келетін бұл түнді барынша ғибадатпен өткізуге тырысады жаратқанға жалбарынып тұға етеді мешіттерге барып уағыз қадір түні көктен сансыз періште жерге түсіп әрбір сауапты істі шынайы құлшылық амалды дұға тілектерді жазып алады дейді дін өкілдері рамазан айында дәл қадыр түні адамзатқа қасиетті құран түскен құндылығы 83 жылға тең осы түнде жастар да қарттар да мешітке ағылады қадір түннің мән мағынасы мен ерекшелігі туралы бас мүфти ержан жолының арнайы сұхбатын бүгін 31 ші арнайы эфирінен сағат 23.45-те тамашалай аласыздар